России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Имхасаурт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда өз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Путинге россияншылар сенімлері өседі екен. Ямағат ойын үйренудің Саулы Россиялық орталығы білдіре таң кепті. Президент Путинге россияншылар сенімлерін түрлілмейек ем соңғы юма ішінде 78.3%-ке жеткен болып көрінеді. Сорауға жауап алу 12-ші июньнен алып 18-ші июньге дейін жүргізілген болып көрінеді. Президент әрекетіне хошлық етуі 1-4 кереге көтерілген болып шығады деген тоқтастыру да бар. Ол да бізімше бек игі. Дағыстаншылар қосымша қаты күндерін аладылар екен. Құрман байрамын байрамшыланман байланысы болып, Дағыстан Республикасының басы Сергей Меликовтың тапшыруы бойынша 2023 жылдың 28-ші, 29-ші, 30-ші июнь күндері іші күндер болмаған байрам күндері боладылар екен. Құрман байрам, яде Ид аль-Хаджа, ислам байрамы әжілік біткеннен соң етілінеді бізім елімізде. Ораза байрамы біткеннен соң 70 күн өтіп. Сосындай тоқтасқа өзінің қолын басқан 22-ші июнь күн Дағыстан Республикасының правительство председателі Абдумыслим Абдумыслимов жолдас. Сонымен республика жерінде сосы жұма 2-3 күні болады. Демек, дүйсенбі ем сәлі күнлері. Оңыз иуы барады. Ноғай районында күзік оңыз культураларын иуы барады. Ажығайтығанып КФХ сында күзік бидайы 1140 гектар ерді білейді екен. Оның ақында Дағыстан Республикасының Минсолхозында өзінің білдіруін етіп алған. Егін қырда әлігі заманда арендаға алынған полиция, МАС, РОС комбайнлары құлдық етеділер. Олармен бірге Кавровес 742 байыр тракторы да істейді. Бұ қазайыспадың байыр болған 3 МТЗ 82 тракторы да бар. Ажығайтқанып КПХ-сы өзінің байыр ұнын болдырмаға да мұраттанып тұрады. Хазайыспада оңыз сақламаға склатлары да барлар, тазаламаға алатлары да тиісті кепте алынғандар. Ажығайтқаны КПХ-сы 1997 жылдан алып әрекет етеді. Сосы жылдар ішінде асы культураларын өстіруден игі сұлып иылған. Асылында күздік асылығы асыландырылады, арпа да мұнда асыл деген тоқтастыру да етілініп алынған. 24-ші июнь сессиясы ақында білдіру. Дағыстан Республикасының халық елінің 7-ші шақыртылынған республикалық парламентінің 24-ші июнь сессиясы 2023 жыл 27-ші июнь күн күндізгі 10 сәтте Мақаш қаласында өткерілген болып көрінеді. Сессиядың күн кезегінде 35 сұрау ортаға салып қаралған, ем олар да түрлі-түрлі боладылар, ем олар бойынша қарарлар да алынған екен. Бірінші сұрауы бойынша саулай дүниялық судьяларын белгіту ақында болыпты екен. Екінші сұрауы бойынша Дағыстан Республикасының патшалық сектары ақында законды қабыл ету болған. Ондан соң 2022 жыл Дағыстан Республикасының республикалық бюджетін толтыру ақында Дағыстан Республикасының законы ем солардай басқалары да. Сессияда солай жоқ федералдық закондардың проектлерін сестену ақында сұрауы да қаралған, ем тиісті кепте қарар да қабыл етілінген. Провинциялық сәтінде болса, Дағыстан Республикасының агропром комплексін қаты кепті өсіру бойынша алатаған қаралар ақында сұрауы болыпты. Қысқаша айтқан заманда 24-ші июнь сессиясы бәрі яғынан да ұйғынды кепті өткен, ем күнді кезегіндегі сұраулары ортаға салып қаралғандар, ем тиісті қарарда қабыл етіп алынғандар. Біз
соңғы хабарларды бердік.